басынды қатерге тігу ол ақымақтық. Міне, көрдіңіз бе? Елдердің қолпаштауы мен өзінше батырлығын танытты да, тәуекел деп қарыз алып жіберіп, астында көлігін сатып жіберіп, әкешесінің берген үйін сатып жіберіп, кредит алып, кәсіп бастап, соңынан екі қолын мұрнына тығып, үйсіз-күйсіз қалып, елдің бетіне қарай алмай. Ол заңдылықты бұзған адам опақ жейді, омақасып құлайды. Кәсіпке қаржы тарту мәселесі. Көптеген кәсіп бастағысы келетін адамдардың алдында тұрған кедергі және олардың көкейінде тұрған сұрақ, кәсіпті дамыту үшін, кәсіпті бастау үшін қаржыны қайдан алсам болады дейді. Енді кәсіпті адамның тәні денесі десек, қаржы ол оның бойындағы жүгіріп жатқан қаны. Сол ғой, енді қан болмаса адам өледі, қанды аздап тапсыруға болады, бірақ белгілі мөлшерден көп қан ағып кетсе, 2-2,5 литр ағып кетсе адам өліп қалады. Дәл сол сияқты кәсіптегі қаржының, айналымда жүрген қаржының біраз бөлігін, көп бөлігін алып қойса, ол кәсіп тоқтап қалады. Былайша айтқанда өліп қалады. Бірақ менің айтатын кеңесім, ешқашан қарыз алып, не кредит алып кәсіп бастауға болмайды. Мүлде болмайды. Қарызға бастаған кәсіп, кредитке бастаған кәсіп 99%-да көбінесе балшыққа батып, шығынға кіріп, былай жаққанда бизнес тілімен айтқанда банкрот болып жатады. Негізгі бизнесте шағыннан бастау заңдылығы. Закон малого начала деген түсінік бар. Осы түсінікті біз кез келген істе қолданамыз. Бақша ексек, бірден гектар, 2 гектар, 10 гектар егіп кетпейміз. Мал бақсақ, бірден 100 қой, 500 қой бірден алып бастамаймыз. Да? Алдымен ақырын бір 5-10 қойды өсіріп бастаймыз. Сонген соны игеріп алғаннан кейін, сонген сәлдеп аздап көбейте бастаймыз. Жылқы болсын, сиыр болсын, енді кез келген істе сөйтіп бастаймыз. Келісесіз ғой. Ал енді кәсіпке келген кезде көбі бірден бір үлкен ресторан ашқысы келеді, үлкен бір өндіріс орнын ашып жібергісі келеді, үлкен бір сауда орнын ашып жібергісі келеді, үлкен бір қызмет көрсететін бір орталық ашып жібергісі келеді. Сонан кейін омақасып құлайды. Солған барып ізденіп жүріп, түрлі қазір қаржы беретін фондтар бар, соған кепілдік беріп, кейде кепілдіксіз біреуден қарызға ақша алып бастап жатады. Соның құлауының себебі неде? Сондай кәсіптің жүрмеуінің екі себебі бар. Біріншісі, ол кәсіпті жаңағы ақшамен, қарызға алған ақшамен бастап кеткеннен кейін бір ғимарат салады, оның ішіне бір белгілі бір жиһаз қондырғылары қояды, бірдеңке өндіре бастайды. Болмаса кафе, медициналық орталық, бала оқытатын бір орталық ашып тастайды. Сонан кейін біз ашылдық деп туған туысқанын, жора жолдасын, құда жекжатына шақырып, шығарылып, лентасын кеседі, сонымен бітті шаруа. Оның кейін бүйтіп отырады. Неге десеңіз, ол клиент әкелумен басы қатпаған. Ол ана арбаны қойып қойды, ал арбаны сүйрейтін ат жоқ. Сонан кейін әкеп арбаны қойып қойғаннан кейін соның артына әкеп атты шегіп, ат кеудесімен итерсе деп ойлайды. Жоқ, алдымен тұтынушыны тауып алу керек. Негізгі кәсіп, ықылым заманнан бері кәсіп жасаған адамдардың өмірбаянын оқысаңыз, ол анау осы кәсіптің басында тұрған атақты кәсіпкерлердің бірі Генри Форд таласыз ба? Болмаса Стив Джобс, Билл Гейтс, Джек Ма, осы қазақстандық кәсіпкерлерді алыңыз, ресейлік кәсіпкерлерді, әлемдік кәсіпкерлерді алыңыз, соның 99%-ы шағын ақшадан бастаған. Жапонның кәсіпкерлерінің өмірбаянын оқып зерттеп көріңізші. Мен өте көп солардың мемуарларын, өмірбаяндарын оқыдым. Бәрі шағыннан бастайды. Шағыннан бастаудың пайдасы. Ең бірінші, сен тәжірибе, машық жинап аласың. Егер бірдеңке өндіру болатын болса, сонда шағын өндірудің қыр-сырын. Ардымен бір орындық өндіріп, қате болса, сапасын ашар болса, екіншісін өндірген одан көрі жақсырақ, үшіншісін одан көрі жақсырақ, бірден үлкен шығынға батып қамайсың. Шеберлігің артты, сапасы көтерілді. Екіншісі, бір-екі жұмысшы болсын, оны басқарып үйренесің. Үшіншісі, әгіні сатып үйренесің. Оны сақтайтын жерің бар, жеткізіп беру жолын, экономикасын есептеп үйренесің. Сонан кейін ақырын-ақырын көбейе бастайды. 10 қойың 20 қой болады, 20 қойың 50 қой, 50 қойың 100 қой. Сонда бұл заңдылықпен. Кейде мына өмірде болады, кейбір балалар
14-15 жасқа келген кезде денесі бірден қатты өсіп кеткен кезде жүрегі соған ілесе алмай қалады да, көп жағдайда жүрегі ауырып жатады. Менің кішілім солай болған. Бір 14-15 жасқа болған кезде бойы бірде 90-дан асып кетті, денесі толып кетті, қатты спортпен айналысты. Сонда ана денесіне қанмен қамтамасыз ете алмайтын болғаннан кейін жүрегіне ақау пайда бола бастады. Дәл сол сияқты кәсіп белгілі бір деңгейде даму керек, заңдылықпен даму керек. Ал енді қарыз алып бастағанда, үлкен ақша алып бастадыңыз, кредит алып бастадыңыз, ол қарызды, ол кредиттің есесін толтыру керек қой. Оның қайтарымы бар. Кәсіпке ары қарай дамыту үшін көп жағдайда қаржы керек. Қаржыны қашан алу керек? Қаржыға сіз 100% сізде кепілдік болған кезде, мысал айталық, сіз бір кафе аштыңыз дейік. Кафе аштыңыз, оған бір дегенде 50 адам. Бір столға 4 адамнан 5 адамнан отырады, бір 10-12 стол қоясыз. Түс көзінде, кеш кезінде соның бәрі толып отырады. Ал енді сіз осын тезірек ары қарай дамытқыңыз келеді. Дамыту үшін сізге бір 5 миллион теңге ашу керек, екіншісі біреуін ашу үшін. Ал айына сіздің нақты келтіріп отырған пайдаңыз айына 500 мың теңге дейік. Сол кезде сіз басқа біреуден, бір инвестордан ақша тартуыңызға болады. Сіз айтасыз, міне айына 500 мың теңге келтіріп отырмын. Сіз маған 5 миллион теңге берсеңіз, мен соны тура 9 айдың, 10 айдың ішінде қайтарып бере аламын. Және де сізге үстіне қосымша тағы да бір жыл менімен бірге болсаңыз, бір жылдың ішінде тағы да ай сайын сіз 300 мыңнан ба осынша ақша алып отырасыз, жаңағы берген ақшаңыздың үстіне қайтарым ретінде. Міне менің клиентім, сұраныс бәрі лайық, дайын, мен үлгере алмай жатырмын. Болмаса сіз бір мал алып өсіріп жатырсыз, ешкі алып өсіріп жатырсыз, соны сауып жатырсыз. Бір 10 ешкіңіз бар, күніне әр ескіден бір 2 литрден сүт аласыз, 20 литр, ал сізге сұраныс 50 литрге, 100 литрге. Сол кезде сізде толық сеніміңіз бар, ешкіні бағаласыз, ауырса емдей аласыз, жаңағы ешкіні ұстайтын жеріңіз бар, алатын клиентіңіз дайын. Сол кезде сіз қорықпай 200% сенділікпен жаңағы қосымша бір тағы да 20-30-50 ешкі алғанға біраз не кредит, не қарыз алып жіберуіңізге болады. Тек осындай жағдайда ғана. Мына тұтынушы тұтынатын затқа кредит алу. Кейде мен осыны дұрыс деп санаймын. Неге дегенде, адамды орнынан қозғайтын екі күш бар да, біреу қорқыныш күші, біреу рахат алу күші. Айталық, сіздің біраз ақшаңыз бар, көлік мінгіңіз келеді. Көлік айталық қанша тұрады дейік? Енді бір орташа көлік бір 6 миллион теңге тұрады. Қалтаңызда бір 2 миллион теңге ақша бар. Ай, кәсібіңіз жүріп жатыр, сол 2 миллион теңгенің ақшаны сіз жалқауланып кетпеу үшін, сол 2 миллион теңгеге бастапқы жарнасын төлеп көлік алатын болсаңыз, соңен ай сайын сізге бір 130 ба 150 мың теңге төлеп тұру керек. Төлемесеңіз банк қайтадан көлігіңізді алып қояды. Сонда ол сіздің артыңыздан итеріп тұратын күш. Сіз тыным таппай кино көрудің орнына, YouTube, Instagram көрудің орнына, жатқанның орнына қимылдай бастайсыз. Өйткені ана ақша уақытында келіп тұр. Ал өзіңізден жинап оны ала алмайсыз. Өзіңізді өзіңіз бір белгілі бір тығырыққа тіреу деп ойнаймын. Армысыздар, құрметті біздің YouTube арнасының көрермендері. Біздің видеоларды көріп жүргеніңіз үшін сізге рахмет. Осы видеолардан біз шамамыз келгенше сіздерге бизнестің қырсырын үйретуге тырысып жатырмыз. Жинаған білімдерімізбен, тәжірибелерімізбен бөлісудеміз. Сіздер талай пайдалы ақпаратты алған шығарсыздар. Сіздерге қосымша тағы да кереметтей бонус. Мен 3 күн бойы кәсібіңді дамытуға асығу керек атты тегін аламан интенсив өткіземін. Бұл 3 күннің бірінші күнінде сіз клиенттік көбейтетін, адамдардың көңілінен шығатын жарнама беруді, офер жазудың нақты тәсілдерін үйренесіз. Ал екінші күні кәсіптің пайда зиянын есептейтін экономикалық бюджетті қалай есептеу керек екенін қарапайым тетіктерін түсіндіремін. Ал үшінші күні кәсіпті дамытатын 8 нақты құралды көресіз. Қатынасу үшін төмендегі батырманы бассаңыз болды. Әрине оны әшейін бір керек жоқ нәрсеге, артық бір нәрсеге, алтын сағат алу, бір керек жоқ бір қымбат телефон алу, керек жоқ бір қымбат киім алу, бір қыдыруға жұмсап керек жоқ. Ең қажетті деген, өзіңізге лайықты деңгейде өмір сүру үшін, мысалы бір жақсы үйде тұру үшін, біраз қаражат алып жіберуге болады. Ол сізге тыным таптырмайды, сіз оған сол темпқа кіріп аласыз. Сол кейін ол сіздің әдетіңізге айналады. Таңертең ерте тұру, қимылдау, жұмыс істеу, табыстау, жаңа қарызды жабу.
Ол бірақ шамаңыз жететін, сізді кішкене қинайтын, бірақ шамаңыз жететін деңгейде болуға тиіс. Ал той-тойлауға, қыдыруға, қымбат киім алуға, қымбат телефон алуға кредит алу ол ақымақтықсыз. Ал егер бұл алған ақшаңыз ол еселеп сізге тағы да табыс әкелетін болса, сізге табыс табуға мүмкіндік беретін болса, сол кезде қарыз алу керек. Сол кезде мүмкін банктен кредит алуға да болады. Ал енді кәсіп бастаған кезде, мүлде әсіресе бастайтын кәсіпте. Абай атамыз айтады, көп жастар әсіресе қазір жеңіл табыс табуға, тез табуға құштар. Біреулер көтеріліп кеткен кезде сырттан қарап отырып ойлайды, анау осылай болып кетті, оның ішкі қырын сырын білмегеннен кейін ол жеңіл сияқты болып көрінеді. Бірақ қырғып шығам деп, бірақ секіріп түсем деп, мертігет жатады дейді ондай дабай. Сондықтан бірақ қырғып шығуға, бірақ секіріп оның кейін мертігіп жатуға асықпаңыздар, құмар болмаңыздар. Айтатыным, жеті рет өлшеп, бір рет кес дейді. Әр жағдайда алтын орта болуға тиіс. Көп айтады, тәуекел түбі желғайық мінесіңді өтесің. Тәуекел артынан көре жатармыз деп бастап кетеді. Бұл да ақымақтық. Тәуекел есептеулі тәуекел болуға тиіс. Тәуекелге бару керек, бірақ есептеп. Есептелмеген тәуекел, ол басыңды қатерге тігу, ол ақымақтық. Есептелмеген тәуекелге барған адам омақаса құлап, аяқ қолын сындырып, кейде мерт болып жатады. Сіз мына бір видеоны көріңізші. Бір Беларусьтің азаматы жайын. Давай, брат. Міне, көрдіңіз бе? Елдердің қолпаштауы мен өзінше батырлығын танытты да секретте өлді де қалды. Сондықтан ол есепсіз тәуекел, ол ақымақтық. Ал есептелген тәуекел, бәрін есептедіңіз, өлшедіңіз, жеті рет өлшіп, экономикасын санап, маркетингін жасап, енді сізде бірақ кедергі болуы мүмкін, өзіңіз жалқауланып бірдеңкені дер уақытында істемей қалуыңыз қане қауіп болуы мүмкін. Басқасының бәрі есептеулі. Клиент бар, өндіретін затыңыз бар, қолыңыздан келет. Сол кезде тәуекелге баруға болады. Қарыз алып жіберуге, кредит алып жіберуге. Енді өзіңіз қазір өткен өміріңізге көз жүгіртіп, таныстарыңыздың өміріне бажайлап қарап, сараптап жасап көріңізші. Қанша адамды білесіз? Осылай тәуекел деп қарыз алып жіберіп, астында көлігін сатып жіберіп, әкешесінің берген үйін сатып жіберіп, соны банкке залог қойып жіберіп, кредит алып, кәсіп бастап, соң кейін екі қолын мұрнына тығып, үйсіз-күйсіз қалып қалған қанша адамды білесіз? Қарыз алып біреуден, ақша алып ап, оның кейін қашып жүрген қанша адамды білесіз? Елдің бетіне қарай алмай. Туысқандардың үйін өтінішке айтып, кепілдікке қойып жіберіп, кредит алып жіберіп, ұят болып, масқара болып, депрессияда жүріп, инфаркт алып, инсульт алған қанша адамды білесіз? Соны YouTube каналға осының астына жазып кетіңізші, сіз де бөлісіп кетіңізші. Сол кезде бәріміз бірігіп басқа адамдарға, осы кредит алып, ақша жасаймын, кредит алып, кәсіп бастаймын деп жүрген адамдарға ой салатын едік. Бәріміз қосылып айтайық, айналайын, жеті рет өлшеп, бір рет кес, тәуекел есептеулі болуға тиіс. Өмірде аздан бастау заңдылығы бар. Ол табиғаттың заңдылығы сияқты, тура бизнестің де заңдылығы. Ол заңдылықты бұзған адам опақ жейді, омақасып құлайды. Осы айтқан ақылым сіздің көңіліңізден шықса, лайк қоюды, жолдастарыңызға, таныстарыңызға тарата жүруді ұмытпаңыз. Және де өз пікіріңізді жаза кетіңіз. Келесі видеоларда қандай тақырыпты қозғанды қалайсыз, онда жаза кетіңіз. Мен өмірден жинаған білімдеріммен, тәжірибелеріммен сіздермен бөлісуден шаршамаймын. Аздап септігі тисе, мен оған қуаныштымын. Барлық қазақ байда бақуатты, еркін болса екен деген тілекпен бүгінгі видео сабағымызды аяқтаймыз. Жақсы күндерде кездескенше сау, саламат болыңыз.